жыныссыз көбею жыныстық көбеюге қарағанда қарапайым және ол эволюция құбылысында алғаш пайда болған. Оның негізгі ерекшелігі осы жолмен пайда болған ұрпақтардың аналық ағзалардан ешбір айырмашылығы болмайды. Себебі болашақ ұрпақтың генетикалық материалы екі ата-ананың тұқым қуалаушылық ақпараттарының қосылуы нәтижесінде қалыптасады. Жыныстық көбеюдің ең қарапайым түрлері конъюгация және копуляция кейбір бір жасуша ағзаларға тән. Бұлар арнайы жыныс жасушаларын гаметаларда пайда етпей, өздері өзара қосылады, немесе генетикалық ақпараттармен алмасады. Қарапайымдылар бір жасушалы балдырлар. Тірі ағзалардың басым көпшілігінің жыныстық көбеюі ерекше жасушалар. Жыныс жасушалардың гаметалардың қосылып, зигота түсуі арқылы жүреді. Кейбір ағзалар мөлшері, қозғалуы жаны біркелкі болып келетін гаметаларды түзеді. Бұндай гаметалардың қосылуын изогамия, изогамдық жыныс процесі деп атайды. Енді бір ағзалар мөлшері, қозғалуы жағынан әртүрлі гаметалар түзеді. Олардың бірі ұсақ, жылдам қозғалады, аталық гамета, ал екіншісі одан гөрі үлкендеу, баяу қозғалады, аналық гаметалар. Бұндай гаметалардың өзара қосылуын гетерогамия деп атайды. Жыныстық процестің ең күрделі түрі оогамия. Бұнда ата-аналар әртүрлі гаметаларды пайда етеді. Бірі ұсақ қозғалғыш аталық гаметалар сперматозоидтар пайда етсе, екіншісі өте аз мөлшерде, тіпті тек бір дана күйінде үлкен қозғалмайтын аналық гамета жұмыртқа жасушасын түзеді. Міне осылардың қосылуын оогамия деп атайды. Гаметалардың түзілу процесін гаметогенез деп атайды. Сперматогенез немесе оогенез деп те атап жатады. Біліп жүремге жазыламыз, былай басамыз.